Енді сіздер қызықсыздар. Дорога, это республиканская трасса. Бұл республикалық маңызы бар жол. Если мы повторно закроем тоже. Хоть как бакат болса да. Онда жарайды, біз онда бізде заңды қазір қабылдайық, сіздердің барлықтарыңызды қазір әкімшілік хаттама толтырамыз. Толтырыңдар. Толтырыңыздар. Толтырыңыздар. Біз де до конца барайық. Біз де барамыз до конца. Сендер заңмен жүресіздер ғой. Мәселе шешілмейді, до конца Заң қайерде барамыз. бар заң? Заң Қандай жоқ Қазақстанда, Қандай заң жоқ. Заң болса, Заң болса, мынандай неге болмайтын еді. қарамайсыңдар? Қазіргі моментте, қазір уже ол ойыншық емес қой. Уже келістік, а қазіргі моментте уже Етпейміз деп қалған адам Жазбаймыз. Әйтеуір халық түсіну керек қой олардың ойында. Қараңызшы, сол, проконтролируйте, пожалуйста. Нет, вы проконтролируйте. Он, Кенжебекович, пришел, он сам здесь Жоқ, мен бір түсінбей тұрғаным. Анаған моментально штраф саламайды. Бірақ мынаған моментально штраф салады. Тексереді, мынаны тексереді. Бірақ Мына мынау Сол мен қазір жан айқайын тексере алмаймын ма сонда? Тексеріп жатыр А, ғой. мен жан айқайын тексере, мен как будто бір әдейі ішіп алып жол жапқандай болып тұрмын ғой мына жақта, получается. Әдейі емес. Не үшін оформить етеді ондай машина? Мысалы, бәрі ойласып, жол жауып отыр ғой бәрі. Не үшін оформить етеді ол машина? Қайда айтып, никого оформлять в данный момент не Сіздер шақырсақ, қайда міне жүр ғой, номер айтсын келіп, ана ана жігіт. Қазір айтсын деді, а етпеймін деп. Ана түсті деп, анау гаишник мен оформить етіп жатыр. 9 19 деп менің машинам. Қайрат. Көрме, сөздерінде тұра алмайды ол. Заң бар дейсің. Қаяқта заңды айтып отырсың? Орысты оформить ете алмайды. Бізді оформить ете. Қара халықты айдау керек. Мәселе бір айттым ба, оформляться етілмейді в данный момент. Сен заң бар ма Қазақстанда, айтшы, заң бар ма? Заң болса, не қарамайсың алтын адамды? Уже поздно, сен қарап отырма, поздно. Өйстіп басына қарау керек. Жігіттер, келісіп Біз бар ғой, нанымыз әрең тауып жүрік, сендер давить етті. Бір Қазір тыныштықпен кетіп қалсақ, ашындырмасыңдар. мына жер ақша береді де, бәрі жабылады ол. Дело жабылады ол. Ол Қазақстанда жоқ, қалтамен бәрі шешеді, ақшамен. Жігіттер. Продажный шкурасыңдар бәрі. Моментте біздер Ашуланма, ашуландырасыңдар адамды. Өтірік өкіметтің басына шығып алғансыңдар, бір бір шалбар киіп, қарындары тоқ па? Вопростар кетіп жатыр. Не сабырлықпен етіңіздер. Оны я ничего не провоцирую. Бір бір тап- Мысалы, ана келістік, кеттік, уже гаишниктер жүріп жатыр. Кетіп қалған Жоқ, мысалы, гаишниктер жүріп жатыр. Ана машина, ана машина оформить етеді. Номер алып тастады қазір, ана менің машинам. Қайрат аға, можно вас на секунду? Келіңіздерші бір минутқа. Уже сендер кетейік деп жатқанда уже начался уже. Надо номер алып. Иә, ну номер берсін, алып кел, берсін номерін. Оформление в данный момент никого не Алып кел, будет. берсін номерін. Нет, в данный момент в общем не будет. В данный момент емес, в общем не будет. Қазіргі моментте ешкім штраф етпей қойыңыздаршы. В данный момент емес, в общем. Тұра тұрыңыздаршы. Жоқ, сіздер, мен түсінемін, кешіріңіздер. Иә, мен қазір осы Еңбекші Қазақ ауданы полиция басқармасының міндетін атқару үшін жұмыс жасаймын, атқарамын. Бірақ сіздердікі де, сіздер айтып отырсыздар, жарайды, бұл кісілер заңды, ал ел мына жүріп жатқан, осы жолмен жүріп жатқан елдерге, жай машинамен, сіздер енді жарайды, большегрузныймен жүресіздер, дұрыс па? Жұмыстарыңызды атқарасыздар, сіздердің тіршіліктеріңіз, нандарыңыз солай ғой, мен түсініп отырмын ғой. Бірақ олардың не қатысы бар? Жолды неғып жабасыздар? Сіздердікі заңды ма Пока, қара. жолды жапқан? Жолды жауып, пока бірден көтермейінше ешкім қозғалмайды. Міне, қалай жол жабылды, бәрі келді. Жоқ, енді- Оған дейін неғып келмейсіздер? Неге Жай қарамайсыздар? адамдарға, біздің халқымызға не қатысы бар оның? Халқысы бар. Не Жоқ, қатысы? басқа қатысы Вот, сөйтіп шақырмаса келе ма біреу? Біреу келе ма? Бағанадан бері неғып келмейсіңдер? Біз, мен айтайын. Сіздер жоқ, Ойнап істеп жатырмық та біз. Проезжали машины. Ақса